Қайқа баратсыңдар екеуің? Далаға. Әшейін жүріп қайтамыз, ойнап қайтамыз. Тез келесіңдер ма? Иә. Болыпты онда, мақұл, давай. Менде ше бір күшті идея келді. Қандай? Қазір ше кіммен ана Іңкәр мен Раяннан сыртын аңдаймыз ба, жайлап сырттарынан аңдаймыз ба? Давай, кеттік онда. Че, мына екеуі кетіп бара жатыр. Темірлан, иә, жайлап сырттарынан аңдаймыз қазір. Жүр, жайлап, жайлап аш. Қазір көрейік, қай жаққа бара жатыр екен. Іңкәр мен Раяннан сыртынан аңдайық. Олар қай жаққа кетіп бара жатыр? Олар қайда? Кәне, олар ана жақта жүр екен, ойнап жүр. Давай, қазір аңдаймыз, давай, кеттік. Екен аңдайық. Так, не істеп жатыр екен? Бізді көріп қоймасын, Темірлан, иә, біз екеуміз көріп қоймасын. Мына жақта жүр ғой екеуі. Өлә, бізді көріп қоймай ма? Темірлан, бері тұр. Мына жақта ойнап жүр ғой екеуі. Мына жерде тығылып тұрайық. О, екеуі ойнап жүр ғой, қарасай. Екеуміз көріп қоймасын аңдып жатқанымызды. Іңкәр мен Раяннан қараса, екеуі ойнап жатыр. Мама, берген сынақ бізді көріп қоятын сияқты. Мына екеуі қай жаққа бара жатыр екен? Екеуі қайда бара жатыр, е? Тығыл, тығыл, Темірлан, көріп қоймасын, тығылып тұр. Біз көріп қоймасын, е. Екеуі ойнап жатыр, қарасай. Екеуі күшті ойнап жатыр ғой, иә? Иә. Қарасай. Раяна көріп қоймасын бізде. Тығыл, тығыл, Темірлан, тығыл. Мына жақтан іштен түсіріп тұрайын, бізді көріп қоймасын. Мынаны қарасаңдаршы, достар, екеуі ойнап жүр далада. Екеуі далада әзірге ойнап жатыр. Иә, мен де тығылып түсіріп жатырмын. Мына қарасаң, мынаны, мына домалақтың ішінен кіріп түсіріп жатырмын ғой, көріп қоймасын деп ше. Аңдап жатыр ғой екен, достар, қараңдар, екеуі ойнап жүр. Мына қарасаңдаршы. Әлі бізді көріп қоймасын, е. Өлә, артқыр, артқыр, артқыр. Көрмей қалды, көрмей қалды. Іңкәр да жүр ғой. Рахатты қылайық. Мама, А? Не болды? мен аяқта жүрмін. Өлә, сен осының ішінде, осының ішінде тұрсың ғой сен, Темірлан. Е, мына екеуі қайда кетті? А, мына жақта жүр екен. Көріп қоймасын. Бізді көрген жоқ. Екі. Екеуі ойнап жүр, қарасай. Екеуі ойнап жүр. Ой. Қоймасын, Темірлан, тығыл, тығыл, тығыл. Көрген жоқ екеуі. Екеуі не істеп жүр мына екеуі? Ары бері ойнап. Темірлан, тығыл, тығыл. Е, че-то бізді естіп қойған сияқты ғой олар. Темірлан, тығыл. Әй, көрмеді, көрмеді, кетіп қалды, кетіп қалды. Олар ойнап жүр, иә, көрмей қалды сені бар ғой, иә. Көрмей Маған қалды. түсін ба, мама? А? Нерге? Сен түс, түссе, түс онда. Достары көп екен, иә, Темірлан? Қарасай, дос қыздары көп екен. Қарасай, екеуі ойнап жүр ғой екеуі. Дала күшті болып тұр, иә, Темірлан? Қарасай, ауа райы күшті, анандай бұлттанып, күшті болып тұр ғой. Мама, Ей, екеуміз көріп қоймасын қазір. Астына тығыл, тығыл, тығыл астына, көріп қоймасын сен. Өлә, бізді көріп қоймасын екеуі. Тұра тұр. Өлә, Темірлан, мына екеуі ойнап жүр ғой. Өлә, ана жігіт танысайын деп отыр ғой мынаған, қарасай. Өлә, ана Іңкәрмен танысайын деп жатыр ғой мынау. Мама, өлі, Іңкәрді қарасай. Темірлан, қарасай, Іңкәр бір жігітпен танысып жатыр. Ой, бана Іңкәрдің де кетер емес қой, мәз болып. Өлі, Темірлан, қарасай екен, қарасай, Іңкәр танысып жатыр. Иә, екеуінің сыртынан аңдығанымыз дұрыс болды. Қарасай, ойбай, Іңкәр, қарасай, ұялып қалды ғой сосын. Ойбай, ей, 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 бала, сен атың кім? Уәлихан. Не дейді, сен Іңкәрмен таныстың ба? Жоқ. Таныспаймын дей ма? Иә. Неге? Жігітің бар дей ма? Өлі, Темірлан, қарасана, Іңкәрдің жігіті бар екен. А, аты кім екен, сұрадың ба? Айтпай қойды ма? Өлі, сен не деп айттың оған? Танысайық дедің ба? Ол таныспаймын деді ма? Өлі, Тимош, көрдің ба, Іңкәрдің жігіті бар екен еще. Мәссаған. Давай сыртынан аңдайық оның. Подружкалары бар екен, қарасай, подружкалары бар екен, ойнап жүр ғой. Қарасай, Іңкәр мен Раяна ойнап жүр. Не істейміз, оны сыртынан аңдып жүре береміз ба, Темірлан? Білмеймін ғой. Әлде ұрысып береміз бе? А, ұрсамыз ба оларға? Иә. Неғып жігітпен тан, бірақ жігітпен таныспай қойды ғой олар. Сосын? Екеуі таныспай қойды ғой, бірақ ше, Іңкәрдің жігіті бар екен ғой. Сосын? Мәссаған, қарасай, екеуі ойнап жүр ғой. Не істейміз, сыртынан аңдимыз ба, аңдып жүреміз ба оны? Не істейміз, қайға барады екен, көрейік та арттарынан. Өлі, Іңкәр мен Раянаның артынан аңдиық та. Не істейді екен алар? Е, бізді көріп қоймасын олар. Олар көріп қоймасын, е. Өлі. Темірлан, бері келсей. Е, Іңкәр, қарасай, Тимуш, бізді көріп қоймасын, е. Өлі, Іңкәр көріп қойды. Иә, сен екеуіңді аңдып жүрміз, не істеп жүр екен деп. Ойбай, Іңкәр, сенің жігітің бар екен ғой, иә? Жоқ қой. Ойбай, біліп қойдық сені, біліп қойдық, е. Жоқ, мен жігітім. Ойбай, сызылып қалдың ғой ана жігіттің алдында. Жоқ қой, мен жігітім. Ойбай, Темірлан, Іңкәр әпшең не дейді, қарасай. Ойбай, сызылып қалды ғой, ұялып қалды ғой. Ойбай, мұны сұмдық. Ал, достар, біздің осымен видеомыз аяқталды. Біз Іңкәр мен Раянаның сыртынан аңдыдық. Осымен біздің видеомыз аяқталды. Бізге тіркеліп, каналымызға тіркеліп, лайк, комментарий жазыңыздар. Темірлан, пока пока десей.